қандай мамандықтар алдағы 10-20 жылда өте сұранысқа ие болады? Бұл сұрақ көптеген мектеп қабырғасында жүрген, мектепті бітіргелі жатқан жас бауырларыма өте пайдалы болуы мүмкін және мамандық таңдаудан қиындық туындап жатқан болса, сіздерге көмегім береді деп ойлаймын. Мен дәл осы сұрақты жасанды интеллект ChatGPT-ге қойған болатынмын. Оның жауабы келесідей болды. Бірінші кезекте медициналық қызметкерлер, яғни жер бетіндегі халықтардың қартаюына байланысты медициналық қызметтер тек қана арта түседі. Сол себепті медициналық қызметкерлер өте сұранысқа ие болады дейді. Келесі кезекте технология саласындағы кәсіпқойлар, яғни техникалық дамудың жылдамдығына байланысты жасанды интеллект, деректер ғылымы және бағдарламалық жасақтама программистері. Яғни деректер ғылымы дегеніміз бұл data science, наука о данных, яғни жасанды интеллект, бұл машина обучение, машиналық оқыту. Дәл осы салалар өте сұранысқа ие болады деп айтып жатыр. Келесі кезекте қалпына келетін энергия көздері мамандары. Соңғы жылдары күн сәулесінен және желден энергия алатын технологиялардың дамуына байланысты осы саланың мамандары өте сұранысқа ие болады дейді. Яғни бұның ең басты себебі жер бетіндегі халықтың артуына байланысты энергия көздерін, қалпына келетін энергия көздерін арттыру, соны игеру өте кең ауқымда дамып жатыр. Сол себепті күн және жел ден энергия алатын технологияларды меңгерген мамандар өте сұранысқа ие болады деген сөз. Келесі кезекте міндетті түрде бұл білім беру саласы. Бұл сала ешқашан өзінің өзектілігін жоғалтпайды. Сол себепті мұғалімдер үнемі сұранысқа ие болады деген сөз. Келесі кезекте сауда және логистика саласы. Глобализация және электронды коммерция дамыған сайын осы саланы меңгерген, оның қыр-сырын толық егжей-тегжейлі білетін мамандар сұранысқа ие болады деген сөз. Және де IT саласына келетін болсақ, сол IT-дің ішіндегі қандай салалар өте сұранысқа ие болады? Бұл да ChatGPT-дің жауабы бойынша. Бірінші кезекте бұл жасанды интеллект мамандары. Және де бұл OpenAI компаниясы ойлап тапқан ChatGPT-дің өзі машиналық оқыту негізінде жұмыс жасайды. Сол себепті машиналық оқыту жасанды интеллект мамандары өте сұранысқа ие болады. Келесі кезекте ақпараттардың несі артқан сайын, саны артқан сайын, олардың қауіпсіздігін қамтамасыз ететін кибер қауіпсіздік программистері өте сұранысқа ие болады. Одан кейінгі кезекте міндетті түрде full stack программистері, одан кейін барып mob dev, одан кейін game dev саласы өте сұранысқа ие болады деп жатыр. Mob dev дегеніміз бұл mobile development, яғни мобильді қосымшаларды жасақтайтын программистер. Қазір жер бетінде 8 миллиардқа жуық адам бар болса, соның ішінде 5,5-6 миллиардқа жуық адамның қолында смартфон гаджет бар деген сөз. Яғни mobile development өте сұранысқа ие болады. Келесі кезекте сәйкесінше сол гаджеттерге байланысты game dev саласы өте сұранысқа ие болады деп болжамданып отыр. Яғни бұл салаға ену үшін сіздер міндетті түрде C#, C++ бағдарламалау тілдерін жетік білулеріңіз керек. Одан кейін міндетті түрде үшті саласынан хабарларыңыз болуы тиіс. Яғни сол үштіге қатысты барлық мамандықтары, соның ішінде анимация, ригинг, текстуринг және де соған ұқсас барлық мамандықтардан міндетті түрде хабарыңыз болуы тиіс. Және де ең соңында атап өтетініміз бұл міндетті түрде техникалық салалар. Бұл салалар ешқашан өзінің өзектілігін жоғалтпайды. Сол себепті мамандық таңдаудан қиналып жүрген жас бауырларым болса, мен атап өткен салалардың ішінен біреуін таңдап, соны меңгеруге ниет етіңіздер. Және де бастысы өздеріңіздің қабілеттеріңізге байланысты дұрыс шешім қабылдаңыздар ата-аналарыңызбен, бауырларыңызбен ақылдасып отырып.